Сондай-ақ мемлекет басшысы сапар барысында Ақсай қаласындағы бірнеше нысанды аралады. Соның бірі Петрол Валвыз компаниясы. Мұнда мұнай-газ саласына қажетті өндірістік клапандар күрделі жөндеуден өтеді. Енді компания осы өнімді өндіруге кіріспек. Ол үшін бөлшектер шығарылып жатыр. Бірте-бірте толық циклға көшеді. Соңғы 20 жылда Қазақстан 45 мыңнан астам клапанды сырттан сатып алғанын ескерсек, оған отандық нарықта сұраныс көп. Кәсіпорын директорының ендігі бір тілегі мұнай саласының қарашығанақ, қашаған, теңіз секілді алыптары қазақстандық өнімге бет бұрып тапсырыс берсе дейді. Президент сауытты аралап көріп қызметкерлермен жүздесті. Жаңа әрі жас кәсіпорынның жұмысына сәттілік тіледі. Бір клапанды тексеруге дайындалып тұр. Мержан деген осы жерде оператор біздің бауырымыз далада осы машиналардың басқаратын қайда білім алдым? Жаңғыртаң атындағы агротехникалық университетінің машина жасау факультетінен білім алдым. Италияға бардың ба? Италия барған жоқ. Енді мемлекет басшысы Ақсай қаласындағы жастар ресурстық орталығына да барып өңірдің белсенді жастарымен кездесті. Жастар өз жетістіктері туралы президентке айтып берді. Мысалы, Кристина Амеляшка бизнес бастау бағдарламасымен грант алып, тоқма бұйымдарын шығарса, Диор Нұрлаев серпін бағдарламасы бойынша Ақсайға келіп физика пәнінен сабақ беріп жүр. Ол президентке өз өтінішінде жеткізді. Ақсай секілді моноқалаларда жас мамандарды баспанамен қамтамасыз етуді сұрады. Түркістан елінің тумасымын. Ұлтым өзбек. Мен сияқты жолдама бойынша келген жас мамандар баспана сатып алу мәселесі бойынша кішігірім мәселеге ұшырап жатыр. Сондықтан да Ақсай қаласы сияқты моноқалаларға дипломмен ауылға бағдарламасы енгізсе деген ұсыныс білдіргім келеді. Мен жастарды қолдаймын, жастарға сенемін, ешқандай кедергі болмайды. Дарынды жастарға, дарынды балаларға жол ашып береміз. Әрқашанда іскер адамдарды, еті тірі жастарды біз қолдай береміз. Бұл біздің негізгі мақсатымыз, негізгі саясатымыз.